Қазақстанда мүмкіндігі шектеулі жандардың өміріне тікелей әсер ететін жаңа әлеуметтік кодекстің жобасы әзірленуде. Онда жеке көмекшілердің мәртебесі мен жұмыс ерекшеліктеріне өзгерістер енгізілгелі отыр. Енді мүгедек адамдардың туыстарының көпшілігі бұл қызметті жүзеге асыра алмайды. Олардың орнына күміс жас санатындағы адамдар болмақ. Заң жобасының басқа да өзгерген тұстары туралы алдағы сюжетте. Қазақстанда ұзақ уақыт бойы жаңа әлеуметтік кодекстің жобасы әзірленуде. Ол әлеуметтік көмек көрсетудің принциптері мен сараланған тәсілін, әлеуметтік қорғаудың құпиялылығы және халықаралық стандарттарға сәйкестігін бекітетін құжат болуы керек. Алайда мүгедектігі бар қарағандылықтар келесі жылдан бастап заң нормаларына айналуы мүмкін бірқатар тармақтарға наразылықтарын білдірді. Бүгін біз жеке көмекші туралы Қазақ соқырлар қоғамында жиналдық. 1 қаңтардан 2023 жылдан серебряный возраст бағдарлама үшін бәрі жеке көмекшілерді біздің туған туысқандарымыз болмайды енді пенсионер бар, біздің мүгедектер 2-3 топ бола алмайды. Егер олар бәрі налогтарды төлеуге тиіс, ЕМПФ, ИПН солай. Осы уақытқа дейін көмекке мұқтаж адамдарға қамқорлық жасайтын туыстары ендігіде ол қызметтері үшін ақы алмайды. Өйткені келер жылдан бастап жеке көмекшілерді жұмыспен қамту орталықтары ұсынады. Жеке көмекші мәселесіне қатысты айтар наразылығым бар. Мен бөтен адамды өз көзімен көріп, оған сенімді бола аламын. Көру қабілетін нашар адамдар не істейді? Олар қайтпек. Жеке көмекшілер күміс жастағы адамдар санатынан, яғни зейнеткерлік жасқа таянған бөгде адамдардан таңдалады. Сонымен қатар зейнеткерлік жастағы туыстары енді әлеуметтік көмекші ретінде рәсімделіп, мемлекет тарапынан сәйкес төлемді ала алмайды. Мұқтаж адамға күтім жасауды басқа еңбек қызметімен біріктіретін туыстары да орындай алмайды. Сол өзгерістермен біз қарсымыз, өйткені біздің ойымша это ущемляет нас в правах. Во многих правах. Сол себептен біз қарсымыз и және де бәрімізге ол ыңғайсыз жаңағы өзгерістер. Наразы адамдардың пікірінше еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің басты міндеті мүгедектігі бар адамдарды жеке көмекшінің қызметінен күтім бойынша жәрдемақыға ауыстыру. Оның ақшасы көп болмайды енді. Главная задача с министерством бізді жеке көмекшінен бәрі мүгедектерге пособие по уходқа алып қоюға бізді. Осылай бізде осы мәселе бар, осы мәселеге қалай шешуге әлі мен білмеймін. Бір жыл бұрын құқық қорғаушылар үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері мен сарапшылар әлеуметтік кодекс маңызды құжат жобасы бойынша жұртшылықты пікірталасқа шақырды. Кодекстің декларацияланатын миссиясы құжаттың қорытынды нұсқасына сәйкес келмейді. Ал міндеттер заңнаманы және қолда бар әлеуметтік төлемдер мен қызметтерді жүйелеу мен оңтайландыруға бағытталады. Біздің қоғамдық бірлестік бұл сұрақтарды сараптайды. Сонымен қоса жаңағы әлеуметтік проездойлар дейді. Осы зейнетақыға жеткен адамдарға ноутбуктерді бермеу сұрақтары, өзге де көптеген қобалжып отырған сұрақтарды сараптап, біз сәйкесінше хат жолдаймыз. Руслан Ахметовтың айтуынша, желтоқсанның басында Астана қаласында еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова халықпен әлеуметтік кодекс мәселесі бойынша кездесіп, барлық тілектер ескерілетінін айтқан. Арман Қазбекұлы, Оксана Митюхина, Наталья Заяц, 5 арна.